Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы аясындағы шаралар жалғасуда. Батыс Қазақстан облысы экологиялық департаменті заңсыз қоқыс үйінділерін анықтау бойынша мониторинг жүргізуде. Тексеріс барысында Зачаганск кентінде 3 заңсыз қоқыс алаңы анықталды. Оларды жою жұмыстары басталып кетті. Қоқыс үйінділерін анықтау бойынша жүргізілген мониторинг барысында Зачаганск кентінде орналасқан қар полигонында заңсыз қоқыс алаңы анықталды. Бүгінде облыстық экология департаменті жергілікті әкімдікпен бірлесіп кент аумағында 3 заңсыз қоқыс үйіндісін анықтады. Алдағы уақытта осы жұмыстар тек қана таза Қазақстан акциясында емес, алдағы уақытта бұл жұмыстар каждый облысымыздың шағын аудандарында, Деркул кентінде, Желаев кентінде, Круглажерный кенттерінде де, жалпы аудан, Батыс Қазақстан облысының аудандарында да тазалық жұмыстары жүргізілетін болады осындай бағытта. Зачаганск кенті әкімі орынбасарының айтуынша, заңсыз күл қоқыс төгетіндерді анықтау қиындық тудырады, өйткені заңсыздық көбіне көп түнгі мезгілде жүзеге асады. Енді мына жерде қиындатып тұрған жағдай жалпы түнгі ауысымда жаңағыдай қоқыстарды туып кету фактілер орын алып отыр. Енді осы бойынша бізде алдағы уақытта қазір өзіңіз көріп тұрғандай су басу қаупін алдын алу жұмыстары жүргізген болатын. Қазір енді осы су кеткеннен кейін осы жұмыстарды қолға алып алдағы уақытта жұмыстарды жалғастыратын боламыз. Экология департаменті өкілінің айтуынша, алдағы уақытта ғарыштық мониторинг арқылы қаладан 100 шақырым аумақта заңсыз полигондарды анықтау жүргізіледі. Өткен жылы жерсеріктің көмегімен 267 күл қоқыс орны анықталып, басым көпшілігі жойылған. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.